Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Бүгін түнде Селтик пен Қайрат матчы болды. Сенсация деп айтуға болатын шығар, себебі 0-0. Шотландияда, Европа, Глазго, 60 мың жанкүйердің алдында біздің Қайрат, алматылық Қайрат 0-0 есебін тіркеді. Құттықтаймын шын жүректен. Енді ойын туралы айтатын болсақ, басында қорыққан болатынбыз, қалай болады екен бұл Селтикпен деген секілді. Бірақ Аллаға шүкір, біздің Қайрат командасы бір Селтиктің дәрежесінде ойын көрсетті. Даже ұтып кете жаздаған Эдмилсонның алыстан тепкені, Дастанның пастары, бірақ кейбір жерлерде айту керек нақтысын, Дастанның кейбір допты ұзақ ұстап қалды, әйтпесе голдар саны жақсы болушы еді, көптеген голдар. Жақсы, Заруцкийге рахмет айтамыз. Алдағы уақытта Қайратқа топтық кезеңге шығуына тілектеспіз.